Ақмолалық дихандар 6 миллион тонна астық бастырды. Бұл рекорд. Егіннің орташа өнімділігі гектарына 13 центнерден болып тұр. Орақ науқаны әлі жалғасып жатқандықтан өнім түсімі артары анық. Ақмола облысына сапарлап барған ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров жергілікті шаруалармен кездесіп, егіс алқаптарын аралап, олардың жұмысына оң бағасын берді. Уақытында қаржандыру мәселесі шешілді. Бұрын ондай қаржандыру болған жоқта 140 миллиардтан аспайтын, биыл 580 миллиард мемлекет басшысының тапсырмасымен бөлінді, 3 есе көп, және де бұл таза субсидиясыз 5%-ға беріліп отыр, өте ыңғайлы шаруашылықтарға.